өнір жаңалықтары басыздың жылу электр орталығында тағыда апат болды сенбіден жексенбіге қарағанда түнгі сағат бірден оң кеткенде күл шығаратын құбырдан ақау анықталған сағат таңғы бес жарымда зақым жойылған осылайша су жылыту қазандықтарын екінші цехіндегі багер сорғысы су астында қалған апаттан соң дереу жылуды ұстап тұру үшін резервте болған екі энергетикалық қазандық агрегаты іске қосылды екібастұз жылу электр орталығымен екібастұз қалалық төтенше жағдай басқармасы да апаттан соң жайылған суды құрғату үшін жұмысқа кірісті үш қазандықты уақытша мазутпен жағуға тура келді ал бүгін таңғы сағат нөл төрт отызда екібастұз жылу электр орталығында жылыту қазандықтарының жұмысы қайтадан қатты отынға ауыстырылды фактически а, сейчас на станции работают шесть котлов три энергетических три водогрейных қазіргі уақытта станция белгіленген параметрлерге жетті алты қазандық агрегаты жұмыс істеуде үшеуі энергетикалық үшеуі жылытқыш қазандық үш қазандық резервте біреуі жоспарлы жөндеуде қазір жетпіс тоғыз градус беріп тұр екібастұздық пәтерлерде температуралық параметр 90 градусқа жеткізу көзделген утра я думаю что станция выйдет на параметры 90 градусов по подаче былтыр екібастұздың жылу электр орталығында бірнеше рет апат болып төтенше жағдай жарияланған еді тұрғындар ол жағдай биыл да қайталана ма деген қауіп болған жазда екібастұз жылу электр орталығы 22 миллиард теңгеге жөнделген жанасыл серікбол ертіс ақпарат